Жаза басып, қателікке бой алдырған жандарға түзелуге мүмкіндік бар, алайда құзырлы органдардың жіті бақылауында болып, әр қадамына есеп беріп отыруы тиіс. Бұл пробация жүйесі қалай жұмыс істейді? Бұған кімдер ілік алады? Және қылмыс істеген адамдарды қалай бақылайды? Осы және өзге де сауалдар осы аптада парламент мәжілісінде өткен үкімет сағатында кеңінен талқыға түсті. Толығырақ хабарымызды айтып беретін боламыз. Сіздермен бірге Бекзат Жүсіп. Көпшілікке түсінікті болу үшін айта кетейік, пробация дегеніміз бұл құқық бұзушылық. Немесе жеңіл қылмыс жасап, қателескен адамдардың түзелуіне мүмкіндік беріп, қоғамға қайтарып алу. Әсіресе, сотқа дейінгі пробация мәселесі маңызды. Өткені мәліметтерге қарағанда жазасын өтеп шыққан жандардың үштен бірі қайтадан қылмыс жасап, темір торға оралады екен. Әлі сотталмағандар, қылмыстары ашылып, жаңа ғана тергеу жүріп жатқан адамдарды. Олар мысалы ойланып, өзінің болашағы жайлы ойланатын болса, өздері сондай талпыныс болатын болса, оларды пробацияға шақырып, олар өздеріне мемлекетпен бірге қарастырып отырып, арнайы жоспар құрып, өзіне лайықты, өзі мойындап отырған шарттар өзіне мойнына алса, мысалы белгілі жерлерге бармауға, өз үшін шектеу қойып, кешкі түнгі уақытта мысалы мерзімде қайда шықпауға. Бұл әлемде бар әдіс, алайда бізде қолдануы әлі де болса кенжелеп тұр. Айта кету керек, бұл пробация санатына тек қана жеңіл қылмыс жасап, 2-3 жылға жазаға кесілгендер ғана ілік алады. Қолдарына арнайы білезік құрылғы тағылып, басқан қадамы бақылауда болады. Ішкі істер министрі Қалмұхамед Қасымовтың айтуынша, қазір жоба келісім үстінде. Егер заңға өзгертулер енетін болса, онда пробация кезегінде тұрған 6000 жазасын өтеуші келер жылдан бастап электронды білезік тағады. Және ол құрылғыларды шығаруға қазынадан қаражат бөлінбейді. Бұл мемлекеттік жекеменшік әріптестік бойынша жүзеге асады. Ал депутат Бақытжан Әбдірайым сауалға қазақ тілінде жауап бере алмаған үкіметтен келген министрлік өкілдерін қатты сынға алды. 12 қазақ тілінде, яғни мемлекеттік тілде берілген сұраққа 11-іне орыс тілінде жауап берді. Кім жауап берді? Мына жердегі отырған әкімнің орынбасары, әлеуметтік қорғау министрлігінің орынбасары, олар кіммен жұмыс істейді? Халықпен жұмыс істейді. Олар қазақ тілінде жауап беремесе, олар қалай жұмыс істейді? Екіншіден, елбасы кеше ғана өзінің жаңағы мақаласында болашаққа бағдар, рухани жаңғыру сол жерде тікелей айтып кетті ғой. Мемлекеттік тілді құрметтеу, тәуелсіздікті құрметтеу деп. Депутаттың сөзінің жаны бар, тілді құрметте өзіміздің азаматтық борышымыз. Екі апта көлемінде қызу талқыға түсіп көптің аузында жүрген латын әліпбиі жобасына қайта оралсақ, қоғамға ұсынылған нұсқаға қатысты мамандардың пікірі қандай? Осы аралықта не өзгерді? Арнайы жұмыс тобы көптің ойынан не түйді? Ұсынылған әліпби нұсқасының артықшылығы мен кемшін түсі қандай? Қоғамда біраз пікір туғызған латын алфавитіне қатысты мәселеге өткен аптада еліміздегі бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездескен елбасының өзі тоқталып, ойын айтты. Ағылшынның going деген сөзді go, ын, гө деп айту керек па? Немесе школа дегенде үш буквамен S, H, S деп айтады. Француз тілінде бір сөзді айту үшін 10 буква керек. Сондықтан ол дұрыс емес олай деген. Екі харп латынның біздің бір дыбысты беретін болса, соны айту керек. Енді біздегі жаңағы кириллицаның ішінде казахском языке нету звука ш, борщ нету, ю нету, я нету. Япония, казахи говорят Джапония, да? Теперь че нету, мягкого твердого знака нету, ю нету в казахском языке. Пусть это, используя эти буквы, мы искажали настоящий казахский язык. Поэтому сейчас мы приходим, так сказать, в основу свою. Это важнейшее мероприятие для всего государства переход. Расменде мәселенің бәрі қазақ тілінің өз дыбыстарына қатысты болып тұр. Мамандардың бір тобы мұны ағылшын тілінің екі әріпін қосу арқылы берген дұрыс десе, енді бірі бір әріп бір дыбыс болсын деген қағиданы ұсынады. Көшкенде қандай латын әліпбиіне? Ол жаңа QWERTY нұсқаға көшу керек. Егер де біз қазір қазақ тіліне жаңдай латын әліпбиін енгізіп, оның жаңағындай әр әріптің үстіне нүкте, астына ноқат, тағы басқа дүниелерді жасайтын болсақ, онда қазақ тілінің латын әліпбиіне көшуіндегі мақсат жоғалып кетеді. Онда ол тиімсіз, оның қажет жоқ.
қала берді кирилдің өзі ол латын әліпбиінің бір нұсқасы 70-80% әріптерінің барлығы өзара сәйкеседі. Сондықтан бұл жерде басты мақсат жаңағыдай менің өзімнің азаматтық пікірім позициям біз кверти нұсқаға яғни 26 әріптік 26 таңбалық жаңағыдай кверти нұсқаға ену керекпіз. Саясаттанушы қоғам белсендісі Дәурен Бабамұратовтың айтуынша ендігі өміріміздің бәрі цифрлы құрылғылармен тікелей байланысты. Сондықтан технология тіліне жақындаудан басқа амалымыз жоқ. Біз латын әліпбиіне көшеміз дегенге бізге мақсат және көрсеткіш бұл түріктің латын әліпбиі, Әзірбайжанның латын әліпбиі, немесе бір немістің, чехтің, словактың, немесе өзбектің, немесе тағы басқаның латын әліпбиінің нұсқасы болған жоқ. Бізге басты нұсқа, о баста латынға көшеміз дегенде бұл мысалы ағылшындардың нұсқасы варианты болған. Сондықтан менің ойымша біз бұл жерде бірінші қадамды жасап тұрып кері қарай шегінбеу керекпіз. Қазақ тілі орасан байиды. 20-30 жылда қазақ тілі қатты өзгереді. Көптеген орыс тілді сөздер түсіп қалады. Көптеген халықаралық деңгейдегі ағылшынның сөздері қазақ тіліне енеді. Тіл мамандарының айтуынша, ұсынылған нұсқада әлі түзеп реттейтін жерлері көп. Дәлірек айтқанда қарама-қайшы тұстары бар. Жасанды зерде ғылыми зерттеу институтының директоры Алтынбек Шәріпбай солардың бір-екеуін көрсетіп берді. Енді мына жерде қараңыз. Г г мынау г аш. Так? Ш с аш. Ал енді мен сізге сұрақ қояйын. Асхана деген сөз қалай жазылады? Мына әліпби мен ашшана. Қате. Әліпбиді таңдаған кезде ең бірінші орфографиялық қате жазып жүрмеу керек. Енді одан қалай шығасыз? Демек, жаңағыдай мына ғ-ны өзгерту керек, я болмаса ана жақтағы аш-ты өзгерту керек. Қате. Ж туралы айтайын. Ж міне з аш. З дегеніміз мына з, аш, х, да? Ал з аш пен ж-ны белгіміз. Қымызқана деген қазақтың төз сөзі бар. Қалай жазылады? Жазылмайды мен оны. Қымызжана. Хабарымыздың тұрақты айдарының қонағы ұлттық аударма бюросының директоры Рауан Кенжеханұлы. Оның айтуынша қазір жұмыс тобына кез келген азаматтың пікірі құнды. Жұрттың ойы елеп, ескеріледі. Яғни ұсынылған жобаны өзгертуге болады. Алайда басты жеңісіміз бұл латынға көшу жөніндегі саяси шешім дейді. Рауан Кенжеханұлы, жалпы латынға көшу керек пе, жоқ па деген мәселенің басы ашық сияқты, дегенмен де сіздің ойыңыз бізге маңызды болып тұр. Латынға көшу бізге не береді, не ұтамыз? Кез келген әліпби, кез келген алфавит бұл сол алфавитті қолданатын, пайдаланатын ұлттың кім екендігін, оның армандары қандай, бағыты қандай деген сұрақтарға жауап бере алатын өте маңызды өзінше бір микрокосмос белгілердің. Сондықтан қазір мына жаңару үстінде жаңғыру бағдарламасын іске асырып жатқан қазақ үшін бұл өте маңызды үлкен қадам. Сондықтан ең бірінші нәрсе, ең бастысы бұл жалпы осы алфавитке, латын негізіндегі алфавитке көшу туралы шешімнің өзі. Менің ойымша басқа мәселелердің барлығы жаңағы ол маңыздылығы тұрғысынан екінші кезектегі мәселелер. Оларды талқылауға болады, олардың төңірегінде пікір айтуға болады, және келісім табуға да болады. Ол түсінікті нәрсе. Бірақ ең маңыздысы осы. Біз осы алфавитті қабылдау арқылы өзіміздің ұлт ретіндегі дамуымыздың көкжиегін әлдеқайда кеңейтіп жатқанымызды, сосын алдымыздағы тұрған үлкен міндеттерді және шыққымыз келетін биікті көрсетіп отырмыз. Біріншіден, қай әліпби қабылданбасын, қазақ тілінің төл дыбыстары ешқайсысында да мұқалып жатқан жоқ, бәрі де бар ішінде. Екіншіден, талқылау жүріп жатыр. Сол талқыға әрқайсысы өзінше үн қосып жатыр. Біздің айтатынымыз, мен жеке өзім, содан кейін мына қазіргі осы технологияларды пайдалана отырып қазақ тіліндегі мазмұнды жасау және оны тарату жобалармен әлянсыз жүрген ортаның атынан айтарым, осы қазіргі мынау қалыпты клавиатураның мүмкіндіктерін мейлінше пайдаланған дұрыс. Яғни қазіргі ұсынылып және талқыланып жатқан стандартты клавиатурадағы бар 26 белгі мен апостроф деген белгі бар. Соның негізінде, соның аясында менің ойымша
қолдануға ыңғайлы. Бірмес бірнеше вариант талқылау жасауға болады, және ол жасалып жатыр, талқыланып та жатыр. Көпшілік тарапынан сынға ұшырап, қызу пікірталас қаласып жатқан бұл мына ұсынылған жаңа әліпбидің стандарты, жобасы. Осы жөнінде сіз не дейсіз? Біріншіден, бұл талқыға ұсынылған жоба. Және осындай жоба ретінде шын мәнінде өте кең қауымның қызығушылығын туғызып, әртүрлі пікірлер туып айтылып жатыр. Баспасөз құралдарында да, әлеуметтік желілерде де. Және жұмыс тобындағы адамдармен әңгіме барысында түсінгенім, ол пікірлердің барлығы ескеріліп жатыр. Мұқият қаралып жатыр. Қалай қабылданып жатыр, жастар не деп жатыр, ағалар не деп жатыр, ғалымдар не деп жатыр деген пікірдің барлығы жинақталып, қатталып, сарапталып жатыр. Сондықтан осы мүмкіндікті пайдаланып, пікірі бар, ескертуі бар, немесе даты бар адамдар осы мүмкіндікті пайдаланып, айтқандары дұрыс. Ол ескерілмей қалмайды. Екіншіден бұл жоба дедік. Енді жоба болғаннан кейін бізде қарадық. Шын мәнінде ұсынылған нұсқадағы 8 диграф негізіндегі белгі әріп, бұлар әрине кішкене күрделілеу. Менің өзім жеке пікірім. Енді оны жасаған ғалымдармен де ақылдастым. Олардың өздерінің уәжі бар. Неге олай болғаны дұрыс. Тыңдасаң, кейде бір сөздерінен тоқтап, илануға да болады пікірлеріне. Бірақ дегенмен де диграфтардың санын азайту керек секілді. Толықтай 100% мына әртүрлі пікір айтқан адамдардың ойынан шыға қоятын нұсқа табу әрине күрделі болар. Бірақ қалай болғанда да менің ойымша басты принцип біздің рухани жаңғыру бағдарламасында айтылып жүрген прагматизм болса, яғни қолданысқа ыңғайлы болу керек. Қазақ тіліндегі латын алфавитінің нұсқаларын талқылау барысында мына қазіргі бізге ұсынылып отқан жобадан бөлек көпшіліктің дауысына ие болған ұсынылған өзге де нұсқалар бар ма? Бір варианттарда нұсқаларда жаңағы Түркияда қолданылатын алфавит негізге алынды, шынында да ондай нұсқаларды көрсетті де жұмыс тобының отырыстарында. Ондай әртүрлі уәждер айтылды. Біріншіден бір дыбыс бір әріп деген қағидаға сай болсын. Яғни екі әріпті бір біріне жалғау арқылы дыбыс бермей қояйық деген бір ұстаным болды. Енді оның да өзінің кемшілікте мен артықшылықтары бар. Бірақ менің ойымша бұл жерде енді бір ортақ әмбебап түрк алфавиті бар, соны қолданамыз деген әңгіме негізсіз деу. Онда алфавит жоқ шын мәнінде. Ал енді жаңағы бауырлас елдермен ұқсас алфавит қолданайық дегенде мүмкін орынды шығар, бірақ бәрібір ол бірдей алфавит болмайды. Әрқайсының өзінің ерекшеліктері болатыны анық. Содан кейін енді жаңа айтқанымыздай, алфавит арқылы біз өзіміздің алдағы тұрған мақсаттарымызды, мұраттарымызды көрсеткіміз келеді. Ал енді Қазақстанның қазіргі алдына қойып отырған мақсаты бұл дүние жүзіндегі ілгері дамыған 30 елдің қатарында болу. Латын алфавитінің нұсқасына қатысты, жобасына қатысты туындап жатқан мәселелердің бәрі сіздің ойыңызша шешілетін мәселелер уақытпен. Ал енді негізгі мәселе бұл осы мәселеде, осы орайда сөз бұйдаға салмай, ауыз біршілікпен халықтың бір ауыздан көшуі болып тұр ғой. Әрине енді бұны бір үлкен елдің ішінде бір іркіт туғызатын мәселеге апаруға болмайды, ол ондай мәселе емес. Біріншіде бұл мамандар талқылайтын мәселе көп жағдайда. Екіншіден әрине қарғайсымызға қатысы болғаннан кейін бәрде пікір білдіре алатын және білдіруі тиіс мәселе. Сондықтан осы талқылаудың барысында бір жақсы нұсқа шығатын өзім сенімдімін. Расында біздің алдымызға қойған мақсат мұрат бөлек. Бұған қоса латынға көшу арқылы тарихымызға да ораламыз. Алаш ардақтыларының арманы орындалатын күн жақын. Бастысы ауыз біршілікпен тәуекел ғана. Келесіде көріскенше аман сау болыңыздар.